Сәлем достар, сіздермен Бастайық каналы және бүгінгі видеода біз қыздарға футбол ойнау қауіпті екені туралы айтатын боламыз. Егер дайын болсаңыз, видеомызды бастайық. Бір қарағанда қарапайым көрінгенмен футболда қауіпті спорт түрлерінің санатына жатады. Неге десеңіз, жасыл алаңдағы соқтығысулар мен доптан алған соққы, қарсыластың шалу секілді құйтырқы әрекеттер денсаулыққа айтарлықтай зиян келтіруі мүмкін. Футбол ерлерге қарағанда қыздар үшін қауіпті, дейді Альберт Эйнштейн колледжінің ғалымдары. Себебі қыздардың басына доп тигенде миына ерлерге қарағанда 5 есе артық зақым келеді екен. Бұл қыз балалардың генетикалық тұрғыдан нәзік болуымен тікелей байланысты. Ғалымдар зерттеуіне 98 футболшы қатысқан. Олардың тең жартысы ерлер, жартысы қыздар болған. Футболмен айналысып жүргендеріне бірнеше жыл болған бұл ойыншылар арнайы таңдалған. Басқа доп тигенде допты баспен ұрғанда миға қалай әсер ететіні зерттеу басты мақсат болды. Байқағанымыздай, қыздар допты баспен ұрғанда миына айтарлықтай зиян келетінін анықтадық. Ерлерге қарағанда миындағы ақ заттың көлемі 5 есе ұлғайды, дейді мамандар. Футбол 1970 жылға дейін ерлер спорты саналып келді. Кейіннен барып қана әйелдер футболы маңызға ие бола бастады. Әйелдер арасындағы алғашқы әлем чемпионаты 1991 жылы өтті. Одан бері араға 4 жыл салып ұйымдастырылып келеді. Допты баспен ұру миға зиян келтіреді. 2016 жылы Шотландиядағы Стерлинг университетінің зерттеушілері допты баспен бірнеше рет ұрғанның өзі футболшылардың ми жұмысына зақым келтіріп, жадын нашарлатады деген қорытынды жасаған. Допты баспен қатарына 20 рет ұрғаннан кейін жадының қызметі 41%-дан 67%-ға дейін төмендейді де бір күн ішіне қалпына келеді екен. Зерттеушілер футболшының допты баспен бірнеше рет ұрғаннан соңғы зиянын тәжірибеге алған. Ал футболды тұрақты ойнайтындарда оның әсері қаншалықты күшті болатыны жайлы толық зерттей алмаған. Айта кетейік, 2016 жылы ақш-та 11 жасқа дейінгі балаларға баспен ойнауға тыйым салған болатын.